Өткен күндер Африка құрлығы екі бірде қайғылы оқиғаны басынан кешірді. Біріншісінде ланкестер Малидегі әскери базаны нысанға алып, қанды қырғын жасаса, екіншісінде Нигерия өкіштерінің қателігінен лагердегі жүздеген босқын құрбан болды. Құрлықтағы тұрақтылықты жайқалтуға бағытталған әрекетпен Нигериядағы қайғылы оқиғаның қалай өрбігені келесі материалда. Ланкестер Малидің Гао қаласындағы әскери базаға шабуылды таңғы сағат 8-де жасаған. Бұл кезде 600-дей жауынгер сапқа жиналып жатыр екен. Жанкештілер қақпадағы бірнеше адамды қағып өтіп, сарбаздардың қасына жете бергенде жарылғыш толы көлікті жарып жібереді. Салдарынан 80-нен астам адам қаза тауып, 115-дей жауынгер жарақат алды. Құрбан болғандар арасында әскерилер мен бұрынғы бүлікшілер бар. Олар елдің солтүстігінде қарулы қақтығысты реттеу келісіміне сәйкес өңірді бірігіп бақылауды жүзеге асыра бастаған. Барлығы менің көз алдымда болды. Көлік қақпа жақтан кірді. Енді оған қарап не болғанын түсінем дегенше жарылды да кетті. Ланкестіктен кейін президент Ибрагим Бубакар Кейта қаза болғандардың туған туысына көңіл айтып, елде үш күн қаралы деп жариялады. Сондай қаншерлерді тауып жазалауға күшін салатын жеткізді. Ал қанды шабуылды Әл-Кайдамен байланысты Әл-Мурабитун тобы мойнын алды. Бірақ Малидегі дағдарыс 2011 жылы Ливияда Муаммар Каддафи құлатылған кезде ақ басталған. Аласапыран кезде елге Туарек тайпасының босқындары ағылады. Олар Малидің солтүстік бөлігіне орналасып, өзінің азават мемлекетін құрады. Бірақ кейін экстремистер келіп, оларды ығыстырып шығады. Қарулы қақтығыс содан бері тоқтамай тұр. Өздеріңіз көріп отырғандай өте көп адам қаза тапты. Мына қанды қырғыннан тұрғындардың соғыссыз жағдайда қалай өмір сүріп жатқанын көруге болады. Мұндай шабуыл бірінші рет болып тұр. Олар біздің бейбітшілігімізге нұқсан келтіруді көздегендер. Біз онымен бірігіп күресуіміз керек. Ал бұл шабуылдан бір күн бұрын Нигерияның әскери әуе күштері Борно штатында босқындар лагеріне қателесіп соққы жасайды. Салдарынан 100-ден астам адам қаза тауып, 200-ден астам кісі жарақат алады. Жапа шеккендердің арасында Қызыл Крест өкілдері бар. Соққылар жанын әзер бағып отырған босқындарға тамақ таратып жатқан кезде жасалған. Әскерилердің айтуынша, ұшақ Боко Харам содырларын атқылауы тиіс болған екен. Бұл аудан шалғайда орналасқан. Ондағы халық аш жалаңаш, нашар жағдайда өмір сүріп жатыр. Енді міне, шығылған үстіне жұдырық болып, мынадай қайғылы оқиғаға ұшырады. Боко Харам батыс өмірін түбімен жоюды мақсат еткен ланкестік ұйым. Олардың жендеттері Нигерияда ғана емес, көрші Нигер, Камерун, Чад елінде де қанды жорықтар жасап келеді. Ал 2015 жылы қарулы топ Ирак және Левант ланкестік ұйымына ант беріп қосылады. Дәурен Ақашұлы, Жадыра Жазина, Хабар 24.